Одан кейінгі үшінші ақымыз шақырған жерге бару. Жаңа айттық қой, үйінде той болып жатыр ма, бір жиын болып жатыр ма, сізді көңіліне жақын алған үшін, сізбен дос болған үшін, сізбен араласып жүрген үшін шақыруы мүмкін. Бөтен адамды немесе танымайтын адамды тойға немесе үйіңізге шақырмайсыз ғой. Қарым қатынасыңыз бар, қалың араласатын, көңілге жақын, сізді жақсы көретін, не сіз оны жақсы көретін адамды адам үйіне шақырады екен. Міне сол кезде оның үйіне бару бұл жақсылық екен. Енді тамаққа шақырғанда да оның әдебі болады екен. Тамаққа шақыру, той томалаққа шақыру, қарны тоқ, қайғы жоқ, жағдайы зор, бай адамдарды ғана шақырып, кедей, кепшек, жоқ жұқа, жағдайы нашарларды шақырылмаған той, тамақ ең жаман тамақ дейді екен пайғамбар алейхиссалам. Сол үшін үйіңізге адам шақырасыз ба? Мынау бай мен шақырайын бір пайдасы тиетін шығар демеңіз. Мынау кедей ғой, одан маған не пайда демеңіз. Екеуіні тең көріп шақырыңыз. Мейлі ол көршіңіз бай болсын, кедей болсын, сіздің туысыңыз бай болсын, кедей болсын, оны Алла үшін шақырып қонақ етіңіз. Сонда берген тамағыңыз сауапты болады. Істеген амалыңыз жақсы болады, сүннетке сай болады. Ал енді тек байларды шақырып, кедейлерді шақырмаған тамақ, той, ол ең жаман тамақ, ең жаман той болады екен жамағат. Сол үшін тойға шақыру әдебі, бұл шариғат үйреткені, бұл жақсы сауап болады. Оны амал еткеніміз біз үшін жақсылық болады, иншалла. Енді тойға шақырудың екі шарты бар дейді. Сізді тойға шақырды, шақырған кезде қараңыз. Сол шақырып атқан жерде арақ шарап, шошқаның еті сияқты шариғатта тыйым қойылған, тыйым салынған заттар қойылса бармау керек. Ал енді арақ шарап болмаса, Құдайға шүкір, қазір елімізде сондай жақсылықтар болып жатыр. Тойларымызда арақ шарап қоймастан, қымыз қымыран менен сондай бір жақсы өтіп жатқан тойларымыз болып жатыр, Құдайға шүкір. Алхамдулилла, жұғысты болсын, елімізге жұғысты болсын иншалла. Міне сондай жақсы жерге шақырса, әлбетте бару керек, бару міндет болады. Екінші шарты сол шақыру тікелей сол шақырылған адамға қатысты болу керек. Мысалы, тойға шақыру қағаздарын береді, немесе тікелей өзіңізге звондап қазіргі таңда келіңіз деп арнайы сізге айтылса, әлбетте оған бару міндет болады. Ал енді общийға, көпшілікке қазір телефонда WhatsApp-ы жалпы тойға келіңіздер, бәлен күні үйде жиын болып жатыр деп айтылса, онда енді көпшіліктің бәрі баруы міндет емес, ішінен сол барып қойғаны сол жақсы болады. Бәріміздің бармай қалсақ онда күнә болады. Иә? Өткені шақыру. Шақырылды. Енді арнайы айтылса, әлбетте бару керек. Шақырған, шақырылған жерге шақырылған адам бару керек. Ал енді общийға жалпы біздің үйде той болып жатыр жамағат, үйге өтіңіздер тойға десе, онда мейлі еркіңіз, қаласаңыз барыңыз, қаламасаңыз бармаңыз. Бірақ сол көпшіліктен әлбетте ішінен бару керек. Сүннет амалы